Быйыл кеңес әскері Ауғанстан жерінен шығарылғанына 35 жыл толды. Интернационалдық борышын өтеп, от кешкен жауынгерлер ұмыт болған емес. Естай атындағы балалар музыка мектебінде өткені жиында Ауған даласында қаза болған боздақтарымызды еске алып, бір минут үнсіздігі жарияланды. Алғаш болып сахна төріне көтерілген екібасыз қалалық мәслихатының төрағасы Нияз Макраев Ауған соғысына қатысқан екібасыздық 144 ардагерді арнайы мерейтойлық медальмен марапаттады. Ең бастысы отбасыларыңызға бақыт береке, алда қойған мақсаттарға бірге жете берейік. На мемлекетімізде тек қана тыныштық болсын. Енді ол кездің саясаты солай болды. Біреулеріңіз Ауғанда болсаңыздар, біреу Германия, Польша, Чехословакия, әртүрлі Таджик, Афганский соғыстар бәрі жайттар болды. Сондықтан ақашанда сіздерге тағзым етеміз. Дендеріңіз сау болсын. Берекелі, бақытты өмір кешуге тілейміз. Құтты болсын мерекелеріңіз. Салтанатты шарада жауынгерлердің бір қатарына екібасыз қаласы әкімінің құрмет грамотасы мен қалалық мәслихаттың алғыс хаттары табыс етілді. Жиын соңында Аманат партиясы екібасыз қалалық филиалының атқарушы хатшысы, қалалық мәслихат депутаты Мария Маликова сөз алып, кеңес әскерлерінің Ауғанстаннан шығарылуының 35 жылдығына байланысты. 16 ардагерге Аманат партиясы екібасыз филиалының алғыс хатын салтанатты түрде табыстады. Ал шара әрі қарай патриоттық әндер шырқалған концерттік бағдарламаға ұласты.